Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі экологиялық мониторинг бойынша келесі лекциямызды бастаймыз. Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы топырақ жағдайы, антропогендік өзгерістер мониторингі. Яғни бүгін біз лекциямызда жалпы тыңайтқыштар, пестицидтер, гербицидтер туралы және топырақтың құнарлығы жағдайы, тұздылық деңгейі, шөлейттену мәселелерін қарастырамыз. Біз өткен лекцияда жалпы топырақ мониторингісі не үшін қажеттігі және топырақ мониторингісін жүргізу бағытында қандай әдіс тәсілдерді қолданатынымызды, үлгіні алу түрлерін, талаптарын бәрін айтып өттік. Енді жалпы адамның әрекетіне байланысты топыраққа қандай ең көп ластаушы заттарды қарастырайық. Қазіргі кезде ең көп қолдан топырақты ластауға ең көп кеңінен пайдаланатын заттар бұл пестицидтер. Пестицид дегеніміз не? Латын тілінен аударған кезде PESFO жұқпалы ауру. Яғни сейді өлтіремін дегенді білдіреді екен. Өсімдік зиянкестері мен ауруларына арамшөптерге, мақта, жүн теріден жасалған бұйым зиянкестеріне, жануарлар, экопаразиттеріне, адам мен жануарларға ауру тарататын организмге қарсы қолданылатын химиялық затты біз пестицидтер деп атаймыз. Химиялық табиғаты және патогендік қасиетіне байланысты пестицидтердің бірнеше гигиеналық химиялық өнеркәсіптік классификациясы бар. Пестицидтер улылық дәрежелерінің әртүрлі болуымен ерекшеленеді. Улылығын бақалау үшін тәжірибеге алынған жануарлардың 50%-ын өлетін дозаны, яғни орташа өлтіру дозасын пайдаланады. Мөлшеріне байланысты пестицидтерді күшті әсер ететін улы заттар улылығы жоғары, улылығы орташа және улылығы төмен деп бірнеше топқа бөліп қарастыруға болады екен. Тұрақтылығына байланысты пестицидтер өте тұрақты, тұрақты салыстырмалы, тұрақты тұрақтылығы аз болып бөлінеді екен. Яғни көбіне хлор органикалық, фосфор органикалық және сынап органикалық пестицидтер жиі қолданылады. Сонымен қатар әсер ету объектісіне байланысты және химиялық табиғатына байланысты пестицидтердің бірнеше түрлері бар екен. Яғни қарасаңыздар слайдтан акарицидтер, яғни кенелермен күресу үшін, зооцидтер, кемірушілермен күресу үшін, фунгицидтер топырақтағы саңырауқұлақтармен күресу үшін, сонымен қатар дефолианттар, гербицидтер, рефиленттер, мысалыға стерилизаторлар сияқты пестицидтердің түрлері өте көп екен. Яғни ол топырақтағы қандай объектіні біз жоюымыз керек, соған байланысты пестицидтердің бірнеше түрлері бар екен. Пестицидтерді қарайтын болсақ, мониторинг жасайтын болсақ, пестицидтерді пайдалану ауыл шаруашылығы мен орман шаруашылығы өнімдерін арттырғаны мен топыраққа, қоршаған ортаға өте зиянды. Пестицидтерді пайдалану соңғы жылдары ақшта, ТМД елдерінде, Венгрияда, Швецияда, Нидерландия және басқа да елдерде олардың кейбір түрлерін шығару тоқтатылды. Сонымен қатар олардың жаңа пестицидтердің өте көп қолдану, кеңінен қолдану қазіргі кезде қоршаған ортаға үлкен зияндылығын тигізіп отыр. Жүргізілген зерттеулердің нәтижесіне қарастын болсақ, Антарктидадағы пингвиндердің бауырларынан де осы пестицидтердің түрлері табылып отыр. Сондықтан қоршаған ортаның пестицидтермен ластануын азайту үшін өсімдіктерді қорғаудың биологиялық әдістерін кеңінен қолдану керек. Немесе оларды қолдану кезінде қатаң талаптарды сақтауымыз қажет екен. Осы пестицидтерді қолданумен қатар қазіргі топырақ сапасының төмендеп бара жатқаны белгілі екен. Ол топырақ арқылы басқа да қоршаған
ортаның объектілеріне, өсімдіктер мен жануарлар дүниесіне және жер асты суларына трансформация жасайтын сіздер өте жақсы білесіздер. Сонымен қатар топырақ дұрыс пайдаланылмаудың себебінен шөлейттену процесі күннен күнге үлкен белең алып бара жатыр. Соңғы зерттеулерге қарайтын болсақ, жыл сайын 20% жер қорындағы жер планетасындағы құнарлы табиғаттар шөлейттену процесіне айналып келе жатыр. Яғни шөлейттенуге қандай процестер үлкен әсер етеді? Яғни жоспарсыз жерді пайдалану, жаңағы ормандарды кесу, орман және дала өрттеріні, жүйесіз рекреацияның салдарынан, елді мекендер аумағында қатты түрдегі қалдықтардың, қоқыстардың тастауынан, топырақтың және жер асты су көздерінің улы заттармен ластануы, көлік қозғалысының әсер етуі нәтижесінде шөлейттену процесі үлкен белең алып бара жатыр. Шөлейттенуге қарсы күрес жүргізіліп жатыр. Бірнеше конвенцияларда қабылданған. Соған байланысты өсімдік жабылғысының деградациясы, топырақтың су және жел эрозиясы, топырақтың сортаңдануы мен құнарсыздануы, топырақтың жер асты және жер үсті суларының химиялық заттармен ластануы, жердің гидрологиялық режимі техногендік бұзылуы үлкен әсер етуде. Техногендік шөлейттенуге келетін болсақ, ол қазіргі кездегі индустриалдық өндірісті дамыту, пайдалы қазбаларды кен орындарын игеру, көлік инженерлік инфрақұрылымды салу мен су және жер ресурстарын қарқында пайдалану мен ластану экожүйелеріне кері әсерін және жанама әсерін тигізуде. Оның шөлейттену процесінің экономикалық және әлеуметтік жаңа жағдайларымызды кері әсерін тигізеді. Яғни өнімнің түсуіне, мал басы мен мал шаруашылығы өнімінің азаюына, аграрлық сектор саласындағы экспорттық әлеуеттің азаюына, тамақ және жеңіл өнеркәсіп салаларының дамуының тежелуіне келіп соғады екен. Сондықтан да біз шөлейттену процесінде қазіргі кезде үлкен назар аударуымыз қажет екен. Және олардың арасында қандай оларға қарсы шаралар ұйымдастыру керек. Яғни жер бетін жасылдандыру, көгалдандыру, немесе жерді пайдалану кезінде талаптарға сай пайдалану, пайдаландыңыздар ма ол топырақты қайта қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу, оларға түскен зиянды заттардың зияндылығын төмендету деген сияқты мәселелердің барлығын біз қарастыруымыз қажет екен. Яғни бүгінгі біз лекцияда қорытындылай келетін болсақ, топырақтың сапасының төмендеуіне әсер ететін ең үлкен проблеманы алып, олардың кері әсерлерін қарастырдық. Оның ішінде пестицидтер және шөлейттену процестеріне болу жағдайлары, оларға әкеліп соқтыратын жағдайларға және оларды қайта қалпына келтіруге іс-шараларды қарастырып өттік. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.